Бешпет, камзол, көжекей, сәуле мен әдемі әшекейлер. Қазақтың төл нақышымен көмкелген ұлттық кемдеріміз түріктің төрінде таныстырылды. Түрлі халықтар мен түріктің белді дизайнерлерінің туындыларын айшықтайтын шара Анкара Fashion Week атты сән апталық аясында көпшілік назарына ұсынылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ұлттық нақыштағы киімдер әрдайым өзектілігін жоғалтпайды. Сондай-ақ, үш күнге созылған шарада заманауи үлгідегі киімдер де көрсетілді. Павлодарда заманауи мультимедиалық музей ашылды. Ол Ертіс өңірінің ертегіге бергісіз ғажайып тарихынан сыр шертеді. Мәдени нысан толығымен жаңа технологияларға негізделген. Осының арқасында экспонаттардың дауысын естіп, жүріс-тұрысын көруге болады. Қазірдің өзінде мұражай қорында 300-ге тарта жәдігер бар. Ертіс деген атауға ие болған мәдени ошақ өзеннің бойында орналасқан. Кіреберісте пілтекті алып жануар мамонттың мүсінімен бұғының қаңқасы тұр. Жыл сайын өзен жағасынан табылатын сүйектерге қарап, бұл жер көптеген аң мен құстың мекені болғанын білуге болады. Ертіс өңірінің мақтанышы әйгілі қазқонақ палеонтологиялық ескерткіші. Ондағы табылғанына жан жануарлардың сүйектері кезінде 2,5 миллион жыл бұрын өмір сүрген мына сүтқоректілерге тиесілі екен. Жазық даланың да теңдессіз тарихы бар. Бұл аймақ кезінде қимақ қағанатының орталығы болған деседі. Оған археологиялық қазба жұмыстар кезінде табылған жәдігерлер айғақ. Мәселен, қимақ жауынгерінің сауыт саймандарын Марғұлан орталығының мамандары қалпына келтірді. Сирек жәдігер археологиялық қазба жұмыстары кезінде Май ауданынан табылған. Самое важное, экспозиция этого музея, она не статичная. Бұл музейдің маңыздылығына келсем, жәдігерлері жыл сайын жаңарып отырады. Біз археологиялық жұмыстардың нәтижесінде жинақталған құнды дүниелерді әкеп қойдық. Алдағы маусымда жаңа олжаларды ұсынатын боламыз. Бұл ескі мен жаңаны бір арнаға тоғыстырған көрнекті орын болып отыр. Өйткені келушілер табиғи жәдігерлердің бейнесін мультимедиалық технологиялар арқылы LED экраннан тамашалайды. Экспонаттардың дыбысын естіп, жүріс-тұрысын да көре алады. Осыншама тарихи бай дүниенің барлығын осы бір музейге Ертіс мультимедиалық музейін әкеп шоғырландырдық. Және ол тек қана жай ғана бұлай қаңқасы ғана емес, оның бас сүйегі ғана емес, кәдімгі олардың өмір сүру деңгейін, соғы кезде өмір сүру қалпын барлығын мультимедиалық түрде заманауи технологияның арқасында жандандырып, халыққа кәдімгі паш етіп жатыр. Бұның өзі бір үлкен керемет дүние деп ойлаймыз. Әзірге музей қорында 300-ге тарта жәдігер бар. 9 экспозициялық зал жұмыс істейді. Бір мезетте 600 адамға қызмет көрсетіледі. Елімізде теңдесі жоқ бірегей нысан демеушілердің қаражатына салынды. Жобаны жүзеге асыруға 300 миллион теңге жұмсалған. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Алексей Аминицкий, хабар Павлодардан.